Төтінші жағдай жариялануына байланысты Шымкент гарнизонының әскери полиция бөлімінде аты жаман індетпен күресуге өз үлесін қосуда. Блок бекеттерді тәулік бойы күзетеді, санитарлық дезинфекциялық шаралармен коронавирустың кеңінен етек жаймауын алдын алады. Одан бөлек тұрғындарға міндеттелген масканы тағуда учаскелік полицейлермен бірлесіп қадағалауда. Мегаполистегі бүгінгі тынысты әскери полицейлермен бірге жүріп Нұрсұлтан Мұхамеджан танысып қайтты. Шағарда 2200-ден астам көше бар. Оның санитарлық дезинфекциялау шараларына әскери полиция бөлімінің жасағы да жұмылдырылған. Арнайы жасақтың сарбаздары қоғамдық орындар мен халық көп шоғырланған аймақтарда залалсыздандыру жұмыстарын жүргізіп жүр. Бұл пандемия кезеңінде коронавирус індетінің таралуына жол бермеу үшін маңызды қадам. Қалада әскери бөлімімен дезинфекция жұмыстары жүргізілуде. Әскери автомобильдік полиция бөлімшесімен әскери техникаларды лекке алып жүру ұйымдастырылды. Біз қала тұрғындарын осы қазіргі індет жүріп жатқан кезде қауіпсіздік шараларын сақтау және құқық қорғау органдарының талаптарына бойұсынып, бәріміз бірлесе осы індетті жеңуге шақырамыз. Қала тыныштығын күзетіп, құқық бұзушылықты алдын алуда да әскери полиция жасағы қырағылық танытуда. Оның әрқайсысы төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі нұсқаумен толық таныс. Дүкендер мен супермаркеттер, мейрамхана мен дәмхананың тәртібін бақылауда да жүйелі жұмыстың жанында. Он бағытты толық қамтыған қызметкерлер учаскелік полицейлердің жанынан табылып, шектеу шараларына да атсалысуда. Он бағытта патрульде ұйымдастырылған патруль, бірлескен патруль, жергілікті полиция қызметкерлері, әскери полиция қызметкерлері және әскери бөлім әскери қызметшілерімен 10 бағытта құқық қорғау бойынша жұмыстар жүргізілді. Олардың жалпы міндеттері қалада тағам дайындау орындары, дүкендер, сонымен қатар ойын сауық орындарын уақытылы жабу, азаматтарды ескерту, сонымен қатар құқық бұзушылыққа жол бермеу. Шектеу шаралары күшейген үшінші қала ол Шымкент. Бұл әуелі мегаполис тұрғындарының денсаулығына жасалып отырған жағдай. Аты жаман індетті алдын алып, онымен күресудің де бірден бір жолы осы. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Руслан Тілеуберді, Бақыт Байларов, жаңалықтар.